Қайырлы күн, 7 сынып білім алушылары. Қазақстан тарихы пәнінен қарастыратын кезекті сабағымызда жоңғар басқыншылығына қарсы отан соғысының басталуы тақырыбын әрмен қарай жалғастырамыз. Сабақтың барысында сіздермен бірге қазақ әскерінің 18 ғасырдың бірінші ширегінде жоңғарлардан жеңілу себептерін анықтап, жоңғар шапқыншылығының салдарын талдайтын боламыз. Алдымен тақырыпқа қатысты бейнероликті зейін қойып көрейік. Жоңғар шапқыншылығы туралы не естідің? Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деп тарихта қай кезеңді айтады? Жоңғар шапқыншылығының салдары қандай болды? Сұрақтарға жауап беруге тырысайық. Жоңғар шапқыншылығы туралы не естідің? 18 ғасырда жоңғарлардың қазақ хандығына шапқыншылық жасауының бірнеше себебі болды. Бірінші, қазақтардың шұрайлы жеріне, сыр бойындағы гүлденген қалаларына қызықты. Екінші, сауда керуенінің жолын өз бақылауында ұстауға тырысты. Үшінші, қазақтарды өздеріне бағынышты етуді көздеді. Төртінші, жоңғар мемлекетінің аумағын ұлғайтуды мақсат етті. Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деп тарихта қай кезеңді айтады? Жоңғар шапқыншылығының салдары қандай болды? 1723 жылдың көктемінде соғысқа мықтап әзірленген жоңғарлар қазақ жеріне шабуылын бастады. Қазақтар арасындағы алауыздық жоңғарлар үшін басты қару болды. Жоңғар қоңтайшысы Цеван Рабданның әскері қазақ жеріне 7 бағытта шабуыл жасады. Әсіресе Жетісу мен Ертіс аймақтары жаудың ауыр соққысына ұшырады. Жау әскерлерінің саны көп болса да, қазақ жауынгерлері ұзақ уақыт қарсылық көрсетті. 1723 жылғы жоңғар шабуылының нәтижесінде қазақтардың бір бөлігі ғасырлар бойы мекендеген жерлерін тастап кетуге мәжбүр болды. Сол жылы жұт болып, адамдар аштықтан қырылды. Осы аласапыран жылдар Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама деген атпен тарихта қалды. Қазақтардың басынан өткерген қиындығы сол жылдар шыққан Елім-ай өлеңінде анық сипатталады. Елім-ай әні. Қара таудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайлақ бос келеді. Ел жұртынан айырылған жаман екен, қара көзге мөлтілдеп жас келеді. Мына заман қай заман, бағы заман, баяғыдай болсашы тағы заман, атадан ұл, енеден қыз айырылды, көздің жасын көл қылып ағызамын. Мына заман қай заман, қысқан заман, бақыт құсы алаштан ұшқан заман, көк аспаннан топырақ шаң борады, күні суық, қаңтардағы қыстан жаман. Жоңғар шапқыншылығының салдары қандай болды? Қазақтарға орасан зор ауыртпашылық әкелген шапқыншылықтың алғашқы кезеңінде жоңғарлардың жеңіске жету себептеріне тоқталып өтейік. Бірінші, Қытай билеушілермен бейбіт келісімге келіп, шығыстағы шекарасының қауіпсіздігіне қол жеткізді. Екінші, әскери қуаты өте мықты болып, мылтықтан басқа зеңбіректермен қаруланды. Үшінші, әскерінің саны жағынан қазақтардан асып түсті. Төртінші, қазақ хандығында саяси бірліктің болмағанын шебер пайдаланды. Бесінші, шабуылдау уақытын сәтті жоспарлады. Қазақтар жоңғарлардың шабуылынан жан сауғалап бытырай қашты. Ұлы жүз Ходжент, Қожакент арқылы оңтүстікке өтті. Орта жүз Самарқан мен Бұхараға қарай бет алды. Кіші жүз Хиуа хандығы мен Еділ бойына жылжыды. Түркістан мен Ташкенттен бастап қазақтың 32 қаласы жоңғарлардың қолына өтті. Қазақ халқының басына түскен нәубет жөнінде Шәкәрім Құдайбердіұлы былай дейді. 1723 жылы қазақ қалмақ болып жиылып соғысқанда, қалмақтың бастығы Цеван Рабдан қазақтың көбін қырып, қалғанын қуып жіберген. Сонда қазақтар аш-жалаңаш, жаяу шұбырып бір көлдің басына келіп, көлді айнала сұлап жатыпты. Сонда бір ақсақал, балалар, адам басынан өткен жақсылықты қалай ұмытпаса, жаманшылық көргенінде солай ұмытпау керек. Біздің бұл көрген бейнетіміздің аты Ақтабан шұбырынды Алқакөл сұлама болсын, деп айтыпты.
жоңғар шапқыншылығының салдары. Көші-қон дәстүрі бұзылды. Мал жайылымдары тарылды. Қалалар қирады. Сауда байланыстары үзілді. Халық туған жерін тастап кетуге мәжбүр болды. Халықтың көп бөлігі қырылды. Қазақтар тұтқынға түсті. Ашаршылыққа душар болды. Осы жағдайлар қазақтардың Ресей бодандығын қабылдауына алып келді. Тапсырма. Мәтінді мұқият оқып, қазақ әскерінің жоңғарлардан жеңілу себептерін анықтаңыздар. Үш топқа бөлініп, тапсырманы орындайық. Қожаберген жырау мен Шәкәрім Құдайбердіұлының жыр жолдарынан, неміс ғалымы Георгийдің дерегінен қазақ-жоңғар соғысы туралы не біле аламыз? Тапсырма. Мәтінді, деректі мұқият оқып, жоңғар шапқыншылығының салдарын анықтаңыздар. Және 4 топқа бөлініп, оны саяси, әлеуметтік, экономикалық және мәдени салаға топтастырыңыздар. Дұрыс жауапты жұмыс дәптеріне жазайық. Тапсырма. Алған білімімізді бекіту үшін тест тапсырмаларын орындайық. Дұрыс жауапты белгілеңіздер. Үйге тапсырма. Тарихшы Манаш Қозыбаев, Елімай шын мәнінде ұлттық сананың биік шыңы, ұлттың сергелденге душар болғандағы мұңы, болашаққа құлаш сілтеп, қайсар намысшыл қазақтың ұлт болмысын жаңғыртуға ұмтылысының шаншыла атқан қайнар жыры да сыры. Елімай ұлтымыздың Илиада мен Одиссеясындай эпикалық өміршең трагедиясы деп тұжырымдаған. Сіздің ойыңызша Елімай жыры неліктен халық арасында кең таралып, бүгінгі күнге дейін жетті? 5-7 сөйлемнен тұратын шағын қорытынды жазыңыз.